Армысыздар, Алауцы ярнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тәжімұханова. Кәмелетке толмағандардың жынысты қол сұғушылығына байланысты 4 іс қылмыстық істер бойынша Қостанай қаласының мамандандырылған ауданаралық сотында қаралуда. Біздің өңірде осындай қылмыстар жыл сайын тіркеліп отырады және аз емес. Сондықтан Қостанай судьялары мемлекет басшысының жолдауда айтқан жеке тұлғаға қарсы қылмыстар үшін жазаны қатайту туралы бастамасын толығымен қолдайды. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев сексуалдық зорлау үшін жазаны ауырлатуды тапсырды. Бұл жайлы ол халыққа өзінің жолдауында айтты. Сонымен қатар елімізде заңнаманың гуманизациясына көңіл бөліп, азаматтардың негізгі құқықтары ұмытылып жатырғанында еске салды. Шұғыл түрде сексуалдық зорлау, педофилия, есірткілерді таратуы, адам саудалары және әсіресе балаларға қарсы ауыр қылмыстардың жазаларын ауырлату қажет, деді Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Судья Алтынай Сағындықова жазаларды қаталдандыру жайлы бұрыннан бері айтылғандығын еске салды. Соңғы уақытта әрқайсысы қоғамда қызу талқыға түскен көптеген резонансты істер болғандығын да ұмытқан жоқ. 2016 жылы кәмелеттік жасқа толмағандарға қатысты жыныстық қылмыстар бойынша 10 тұлғаға қатысты 10 қылмыстық іс қаралады. 2017 жылы 20 тұлғаға қатысты 20 қылмыстық іс, 2018 жылы 13 тұлғаға қатысты 11 іс қаралып отыр, дейді. Қостанай облыстық қылмыстық істер бойынша арнайы мамандандырылған ауданаралық сот төрағасының міндетін атқарушы Алтынай Сағындықова. Бұл категориядағы қылмыстық істер жабық режимде қаралып, бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланбайды деуге болады. Қазіргі кезде арнайы мамандандырылған қылмыстық істер бойынша ауданаралық сотта кәмелеттік жасқа толмағандардың жыныстық өміріне қатысты 4 қылмыстық іс жатыр. Алтынай Сағындықованың айтуынша, тағы бір өзекті мәселе адам саудасы. Елімізде өзекті болып тұрмағанымен оны жоқ деуге болмайды. Сол себепті осы қылмыс түрлері бойынша жазаларды ауырлату қажет. Ұйымдастырылған қылмыстық топқа қатысты қылмыстық іс өндірісте жатыр. Жезөкшелі кәмелеттік жасқа толмағандардың жыныстық іс саласында қылмыстар жасалып жатыр. Іс бойынша 6 айыпталушы, 22 жапа шегуші, олардың екеуі кәмелеттік жасқа толмаған тұлғалар. Қазақстандықтарға жолдауында президент соттық және құқық қорғау жүйелерін қайта формалау қажеттігі жайлы да айтты. Мемлекет басшысы судьялар мен осы қызметке үміткерлерді таңдау жүйесін қаталдандыруды тапсырды. Себебі сот әділдікке алып бара жолда соңғы инстанция болуы керек. Қостанайлықтар Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауын белсенді талқылауда. Кәсіпкерлер палатасы шағын бизнесті тексеруге 3 жылдық мораторий енгізу туралы ұсынысты үлкен ықыласпен қабылдады. Ал Қостанай мемлекеттік университеті мемлекет басшысының сөйлеген сөзінің әлеуметтік бағытын атап өтті. Толығырақ келесі сюжетімізде. Сарапшылардың айтуынша, жолдау біздің еліміздің алдағы уақытта даму мақсаттарын анықтайтын жол сілтегіш болмақ. Облыстық кәсіпкерлер палатасының директоры Мұрат Абенов барлық жоспарланған реформалар өңірде бизнестің дамуына пайдасын тигізетіндігін айтып өтті. Ал үкіметке кәсіпкерлікке тексеріс жасауға мораторий енгізу жайлы берілген тапсырма бұл саланың белсенді дамуына үлес қосады. Кәсіпкерлік кодексінің аясында тексерістер бойынша жоспарлық және профилактикалық тексерістер жүргізілмейді. Сәйкесінше сол салалардан бөлектері. Жұртшылықтың азық-түлік қауіпсіздігі, былайша айтқанда санитарлық эпидемиологиялық қауіпсіздік, бұл салада тексерістер болатын шығар, дейді Қостанай облыстық кәсіпкерлер палатасының директоры Мұрат Абенов. Мұрат Абенов жолдауда шағын және орта бизнес өкілдері құрастырып жатырған экономика мәселелеріне көп көңіл бөлінгендігі ұнағандығын да айтып өтті. Президент заңнаманы қараудың қажеттігін атап өтті. Ұсақ және шағын бизнеске салық салу. Алдағы 3 жылда біздің шағын және ұсақ бизнес өкілдері салық төлемейтіндігі жайлы. Бірақ бізде қарадық, бұл заңды тұлғалар бөлімі кешенді салық, әлеуметтік салық, жекеменшік кәсіпкерлер үшін жекеменшік табыс салығы болуы мүмкін. Қостанай мемлекеттік университетінің ректоры Алма Досжанованың ойынша, мемлекет басшысының алғашқы жолдауы қоғам күтіп жүрген барлық сұрақтарға жауап берді. Президент жолдауын ол жоғарғы оқу орнының студенттері мен оқытушыларымен бірге тамашалапты. Біз алғаш көңіл аударған нәрсе бұл мұрагерлік. Негізі жолдауда халықтың, жұртшылықтың қазіргі билікпен конструктивтік диалогы екендігі айтылады, дейді Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің ректоры Алма Досжанова. Ректор Қасым Жомарт Тоқаев тамыз конференциясының өзінде алдағы 4 жылда педагогтық жұмыскерлердің жалақысын 2 есе өсіруді тапсырғандығын айтты. Ол бұл мәселені жолдау кезінде тағы да айтып өтті. Ұстаздар мен оқытушылардың әлеуметтік жағдайын жақсартпай, білім беру сапасын арттыру бойынша шараларды жүзеге асыру мүмкін емес. Біздің еліміздің барлық мұғалімдер қоғамы ресми түрде мұғалім беделі жайлы заңның бекітілгенін күтіп жүр. Бұл тікелей мұғалімдермен жазылған біздің еліміздегі алғашқы заң шығар. Президент еңбек нарығының сұраныстарына сәйкес болу керек мамандардың маңыздылығы жайлы да айтып өтті. Биылғы жылы жоғарғы және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім алуға кадрларды дайындауға шамамен 70 000 грант бөлінген.
Қостанай мемлекеттік университетінде техникалық және ауыл шаруашылығы мамандықтарына ерекше көңіл бөлінгені де айтып өтті. Қазақстан кепілсіз тұтынушылық несиелер беру бойынша қосымша шаралар әзірлеуге ниетті. Мысалы, қарыз алушының расталған кірісі тек ресми көздерден ғана есептелмеуі керек. Табысы күнкөріс деңгейінен төмен адамдарға несие беруге тыйым салу ұсынылады. Қазақстанда әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың қарыздарын алып тастау бойынша жұмыс жалғасып жатыр. Әңгіме кепілсіз тұтынушы несиелері бойынша қарыздар жайлы болып отыр. 20 тамыздағы жағдай бойынша Еңбек министрлігінен алынған тізімдер бойынша 105 миллиард теңгеден астам сомаға қарыздарын жабу бойынша 500 мыңнан астам азамат анықталды. Бүгінгі күні қаражат қажетті қаржылық институттарға жіберілді, дейді Қазақстан Республикасының ұлттық банкі төрағасының орынбасары Алекс Маляков. Бұл қаржы банктер мен шағын қаржылық ұйымдардағы несие алушылардың есептері бойынша бөлінеді. Бұны 5 қыркүйекке дейін жасаулары қажет. Естеріңізге салар болсақ, алып тастау тек қарыз сомасы 3 миллион теңгеден аспайтын несиелер бойынша жүзеге асады. Бұндай санда биылғы жылдың 1 маусымындағы жағдайға байланысты қарайды. Бағдарламаға сонымен қатар аз қамтылған отбасылар қатысады. Олардың көп бөлігінде бір отбасыға бірнеше несиеден бар. Оларды ерлі зайыптылар әрқайсына бір-бірден рәсімдейді. Бұндай жағдайда қарыздарды алып тастау үрдісі қалай жүретіндігі жайлы Еңбек және әлеуметтік қорғау вице-министрі айтып берді. Үкімет бұйрығымен бекітілген ережелерге сәйкес екі жанның да несиелері алынып тасталады. Егер олар әрине екі несие де 3 миллион теңгеден аспаса, яғни аталмыш отбасыға 600 мың теңгеге дейін қарыз кешірілетін болады, дейді Еңбек және әлеуметтік қорғау вице-министрі Светлана Жакупова. Банкты қарыздарды алып тастаудан бөлек несие алушыларды тағы бір оқиға күтіп тұр. Бақылаусыз қарыздардың қауіптілігін төмендету үшін несие беру бойынша қосымша іс-шаралар жасалатын болады. Мемлекет басшысының бұйрығына сәйкес табыстары ең төменгі күнкөріс минимумынан төмен азаматтарға кепілсіз тұтынушы несиелерін беруге тыйым салу анықталды, дейді Қазақстан Республикасының ұлттық банкі төрағасының орынбасары Алекс Маляков. Бұндай қадамға халықтың арасында несие алып, бірақ оны қайтарып бере алмайтын жағдайлар үшін барып отыр. Міндетті шектеуді енгізу жалғыз ұсыныс емес, бекітілген табыстар жайлы да мәселені де өзгертпек ниетте. Біз азаматтар көп жағдайда тек ресми бекітілген табыстарынан бөлек ол мәселен кәсіпкерлік қызметпен оған келетін тағы да басқа табыстары болуы мүмкін жағдайларды айтып отырмыз. Сол себепті табыс бағасы тек ресми табыстар арқылы ғана емес, есептегі қаражаттар қозғалысы бойынша жылжымайтын және жылжитын мүліктері болуы коммуналдық төлемдер арқылы қалыптасатын болады, дейді Қазақстан Республикасының ұлттық банкі төрағасының орынбасары Алекс Маляков. Кепілсіз тұтынушы несиелері бойынша бұл шаралардың барлығы қыркүйек айында талқыға салынады. Оларды қабылдаған жағдайда заңнамаға өзгеріс енгізу басталады. Қазір жарнамаға кезек береміз, сосын хабарымыз ары қарай да жалғасатын болады.